Арма ардақты әлемет. Бүгінгі күннің басты жаңалықтармен эфирде Тоғжан Нарбай. Сурда аудармашы әріптесім Сәуле Юсупова. Алдымен аңдатпаға назар аударайық. Түркістан облысында билік пен Бұхараны жалғайтын 8-ші азаматтық форум өтті. Жаңару мен жаңғырту жұмыстары үнемі жүргізіліп отыратын су ресурстары маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктесінде тағы да тың өзгерістер. Түркістан облысында егістік жерлер әр тараптандырылатын болды. В 2022 жылға қарай Түркістан облысындағы ауыл шаруашылығы өнімінің экспорт көлемі 2,15 есеге артады. Елбасының қазақстандықтардың әл-ауқатын өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру жолдауында белгіленген міндеттердің үдесінен шығу мақсатында Түркістан облысында агроөнеркәсіптік кешенін дамытудың өңірлік бағдарламасы әзірленді. Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаевтың төрағалығымен өткен басқосуда ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Нұрбек Бадрақов аталған бағдарлама аясында атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Бағдарлама аясында егістік жерлерді тиімді пайдалану және әр тараптандыру шаралары қолға алынбақ. Осының негізінде егіс көлемі 798 мың гектардан 926 мың гектарға артады деп күтілуде. Жалпы облыста 8 мал бордақылы алаңы жұмыс істейді. 2027 жылға дейін қосымша сыйымдылығы 105 мың бастық 26 жаңа мал бордақылау алаңдарын салу жоспарланып отыр. Жиынды қорытындылаған аймақ басшысы жауапты мамандарға аталған бағдарламаны негізге ала отырып, аудан қалалардағы ауыл шаруашылығы саласын дамыту бойынша аймақтық жоспар бекітуді, жоба аясында инвестиция тарту жұмыстарын қолға алуды тапсырды. Жаңару мен жаңғыру жұмыстары үнемі жүргізіліп отыратын су ресурстары маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктесінде тағы да тың өзгерістер қолға алынып жүзеге асырылып жатыр. Жүзге жуық жерасты нүктелерінің барлығы да 100% өлшеуіш құралдарымен қамтылған. Кеңес заманынан келе жатқан қондырғыларды немістің технологиясымен алмастыруда жоспарда бар. Бұл туралы толығырақ келесі бейне материалда. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында Шымкентте таратылған судың көлемі 105 миллион текше метрді құрап келген. Бұл судың өзі жетіспейтін. Бүгінде 53 миллион текше метрде келетін су көлемі толығымен қала тұрғындарын қамтамасыз етіп отыр. Жүргізілген есеппен су маркетіндегі цифрализация бірқатар проблемаларды шешуге сеп. Бүгін Қазақстан Республикасы инвестиция және даму министрлігінің тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық және құрылыс комитетінің төрағасы Мархабат Жайымбетовтің Шымкентке сапары барысында су ресурстары маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бақылау кеңесінің төрағасы Анарбек Орман мекемедегі жаңашылдықтар туралы кеңінен айтып берді. Есептен құралдар тұрғаннан кейін 2000 теңге төлейтін болды. Бір жерде 6000 теңге төлейтін едік, 3000 теңге төлейтін болды. Сол халық игілігін көздеп деп отыр да, сол мәселені біз қарап жүрміз. Да, өте орын. Елбасы тапсырмасымен бір мысал үшін қалай нәтижесі бар деп. Мысал үшін бұрын цифрландыруға шейін норма алатын еді ақша. Норма квадрат метр, кубометр. Норма әр адам басына 250 литр. Мынау деп дейміз ғой, сұрайтын норма 250 литр. Ал енді цифрландыру жүйесін өткеннен кейін өлшеуіш құралдарын қойғаннан кейін жұрт суды тиімді ұтымды пайдалануға көшті. Соның есебінен төлемақы 3 есеге азайды. Кеше 32 мың су үшін кел бақтан су өтеді. 646 мың. Ал енді мына жерде режимнің бәрі компьютер арқылы автоматты түрде мұны жүргізіледі. Қанша кислород қосу керек, қай жерде суды ашу керек, қай жерде суды жабу керек, қай жерде аэробты бактериялардың жұмыс істеу қабілетін жоғарылату керек, осының бәрін компьютер реттейді. Қаладағы кеңестік кезеңнен келе жатқан темір су құбырларын қазіргі таңда полиэтилендерге ауыстырылып жатыр. Өрт сөндіру гидранттарының 149-ы жаңаланса, 718 ауыстырылған. Мұның барлығы модернизациялау аясында атқарылып жатқан тірліктер. Су ресурстар маркетингінің бұл алаңында диспетчерлер авариялық жағдайларды бақылап отырады. Су қысымының азайып қалған тұсын дер кезінде анықтап, мамандарға жеткізу міндет. Шетелдерде көп қабатты бірақ абонент. Бірақ әбіне, ол жылуға да, электр энергиясында, суға да басқа да. А бізде бір үйде ақтып сапан еді. Сіздің мекемеңізді барлық
осы келген қонақтарға, шетелден келген қонақтардың бәрін осы образцалы. Осы Қазақстанда ең үлкен осы бір осы жаңа талаптармен жұмыс істейтін мекеме деп мақтаймыз келген. Инвестициялық бағдарламалардың аясында 2001 жылы 2000-ға жуық кемшіліктерді жою қажеттілігі туса, бүгінгі таңда бұл көрсеткіш 3 есеге дейін төмендеген. Канализациялық қалдықтардан биогаз өндіріп, электр энергиясын өндіруге мүмкіндік алған мекеменің инвестициялық жұмыстарын польшалықтар қолға алған. Бұл өз кезегінде канализация қалдықтарын тереңнен өңдеуге жол ашады. Я Шымкенттегі су арнасын бірден-бір жеткізіп беруші компанияның жұмысын елімізде үлгі тұтуға болады, өйткені мұндай сервис бірегей жолға қойылған. Тәулік бойы үздіксіз халыққа қызмет көрсететін су жүйесі жыл өткен сайын заманауи құрылғылармен жаңартылып келеді. Шымкент қаласында 40 шақты судың режимін бақылау нүктелері жұмыс істейді. Ал бұның деңгейін біз 40-тан 120-ға шейін жеткізуіміз керек. Одан кейінгі мәселе мына пәтерлердегі өлшеуіш құралдарының жағдайы. Біз жалпы өлшеуіш құралдарын бәрін цифрландырып, әзір 60%-ға орындап, 40%-ына 2019 жылы бітіреміз деген ойымыз бар. Жалпы тұрғын үй қатынастарының және су кодексінің заңдарына сәйкес келешекте жөндеу жұмыстарынан кейін, ебалмаса жаңадан құрылған үйлер, көп қабатты үйлердегі пәтерлердің бәрін өлшеуіш құралдары цифрландыру болмаса, ол іске қосылмайтын заң қабылданды. Менімше бұны осы алдымыздағы бір 3 жылдың ішінде біздің кәсіпорын толығымен цифрландыру мәселесін аяқтайды деген жоспарымыз бар. Жаңа өзіңіз көрдіңіздер, 200 мыңға жуық тұтынушы бар. Тұтынушылардың солармен байланысымыз кейін кезде SMS-пен, мына электронды поштамен, WhatsApp-пен, одан кейін веб-сайт аштық. Веб-сайтпен, осы веб-сайттың өзінде күнде 1000-ға жуық абоненттермен біз тез арада хабарласып, түсіндіру жұмыстары, е болмаса жәрдем беру жұмыстары, е болмаса бір олар көзде еліңсіз кемшіліктерді айтып жатады, дер кезінде шара қолданып жатамыз. Міне осы оның үстіне екі телефон сымы тәулік бойы жұмыс істейді. 32-12-74, 32-35-74 телефоны. Біз халықпен цифрландыру жүйесінде 200 мың халықпен біз әзір таңда 200 мыңнан 180 мыңында біздің байланысымыз бар. Үйлеуі жүріп, пәтермен пәтер жүріп, кімде қандай сотовый телефоны бар, WhatsApp-ы бар, электронның адресі бар, соның бәрін біз компьютерге енгіздік. Міне осының арқасында цифрландыруды әрі қарай жұмыстарын жақсартамыз деген ойдамыз. 2016-2021 жылдарға арналған инвестициялық бағдарламаға сәйкес бекітілген кестемен судың бағасы өзгеріссіз қалып, алдағы 3 жылдықта тариф көтерілмейтін болады. Бұл туралар су ресурстар маркетингі жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бақылау кеңесінің төрағасы Анарбек Орман айтып отыр. Қазіргі таңда адам басына суды пайдалану 130 литрге тең келіп отыр. Осы тұста суды үнемдеу мәселесінде аса көңіл аудару қажетпіз. Суды пайдалану мәдениетін біз қалыптастыруымыз керек. Біз енді мынау үнемдеу мәселесіне келгенде ешнесе айтпаймыз. Ал Шымкентте қазір 100 тойхана бар. Қазір бұрынғыдай сенбі, жексенбі күні ол той тойлайтын емес, 7 күн тойлайтын халге жеттік. 100 тойхана 400 жылдан болғанда 40 мың адам тойға барады. Тойларға барып көріңізші қазақ. Кредит алып той жасайды етеже. Неге біз үнемдемейміз? Неге біз продуктаға үнемдемейміз? Неге киімге үнемдемейміз? Неге суға үнемдемейміз? Неге электрге үнемдемейміз? Үнемдеу біз мәдениетін қалыптыратын болсақ, біздің әлеуметтік жағдайымыз, тұрмыстық жағдайымыз жақсаратынына мен толық көзім жетеді. Осы тұста өткен 3 бірдей жылдың қорытындысын жариялаған су ресурстары маркетингі жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бақылау кеңесінің төрағасы Анарбек Орман қала тұрғындарымен есептік кездесу өткізді. Жекеменшік серіктестік 2009 жылдан бастап халықаралық қаржылық ұйыммен серіктестікте жұмыс жасап келеді. Нәтижесінде экологиялық талап, жасыл экономиканы дамыту, тазалау қондырғыларының модернизациясы, органикалық қопсытқыштарды алудың жоғары технологиясына қол жеткізілді.
Салтанат Тойболова, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Бүгін Шымкент қаласында тұңғыш рет үкіметтік емес ұйымдарының азаматтық форумы өтті. Салтанатты шарада қала мен үкіметтік емес ұйымдарды дамыту қызу талқыланды. Сондай-ақ мегаполистің дамуына өзіндік үлесін қосқан біршама үкіметтік емес ұйым өкілдері алғыс хаттармен марапатталып, жиын барысында қатысушыларда өз ой-пікірлерін жеткізді. Үшінші мегаполисте үкіметтік емес ұйымдарының азаматтық қоғам және мемлекет диалог әріптестік сенім тақырыбында тұңғыш рет форум өтті. Жиынға Шымкент қаласының әкімі Ғабидолла Әбдірахымов, Қазақстанның азаматтық альянсы қауымдастығының президенті Асылбек Қожахметов, Қазақстан Республикасы қоғамдық даму министрлігінің азаматтық қоғам істері жөніндегі комитет төрағасының орынбасары Бақытжан Нарымбетов және үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қатысты. Форумда мінберге шығып сөйлеген Ғабидолла Әбдірахымов өз баяндамасында біршама мәселелерді алға тартты. Баяндама мәлімдемесіне сүйенсек, Шымкент қаласында бүгінде 560-тан астам коммерциялық емес ұйымдар бар. Оның ішінде қоғамдық бірлестіктер саны 387 болса, қоғамдық қор 165, заңды тұлғалар бірлестіктері 9. Қазіргі уақытта Шымкент қаласында мемлекеттік пен азаматтық қоғам арасындағы байланысты даму бойынша жүйелі шаралар қабылданып жатыр. Шымкент қаласында 560-тан астам коммерциялық емес ұйым тіркелген. Жүргізілген талдауға сәйкес 200-ден астам ғана ұйым жұмыс істейді. Қалған 65%-ның белсенділігі төмен немесе жұмыс істемейді. Қаламызда түрлі бағытта жұмыс жасайтын қоғамдық ұйымдардың тұрақты топтары қалыптасқан. Оны өздеріңіз білесіздер. Оның ішінде білім беру, балаларды, жастарды, әйелдерді қолдау, мүмкіндіктерді шектеулі азаматтар мен адам құқықтарын қорғау, кәсіпкерлікті дамыту, отан сүйіншілікті, рухани мәдени мұраны дәріптеу, денсаулық сақтау және салауатты өмір салатын насихаттау бағытында жұмыс жасайтын ұйымдар белсенді қызмет етуде. Қоғамдық ұйымдардың өкілдері Шымкент қаласы әкімдігінің жанындағы үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс-қимыл жөніндегі кеңестің отырысында түрлі мәселелерді бірлесе шешуге атсалысуда. Енді 2019 жылы біздің жоспар бойынша бұл қаржыны да біз көбейтуіміз керек. Вообще жалпы осы азаматтық қоғаммен үкіметтік емес ұйымдармен жұмысты біз нығайтуымыз керек, жандандыруымыз керек, жұмыс басқа форматта қойылу керек, арамызда диалог болу керек, мен ойлаймын. Көп осы уақытқа шейін болған жұмыстардың бәрін мен өзім ойымша әшейін жай ғана формальды түрде өткен жұмыстар деп есептеймін. Сондай-ақ Әбдірахымовтың айтуынша Шымкент қаласында 8 қоғамдық ұйым бар. Оның барлығы бүгінде қаланың көркеюіне барынша атсалысуда. Азаматтық қоғам мен үкіметтік емес ұйымдар бірлесе жұмыс атқарылуын айтып, келер жылы ұтымды жұмыс атқару үшін қаржы бөлінетінін де жеткізді. Форумның ашылу салтанатында Шымкент қаласын дамытуға өз үлесін қосқан үкіметтік емес ұйым өкілдерін қала әкімі алғыс хаттармен марапаттады. Әбілдаева Гүлнәс Сайлауқызы. Асыл болашақ қоғамдық бірлестігінің төрайымы Әділова Тахмина Эльмуратовна. Қазақстанның азаматтық альянсы қауымдастығының президенті Асылбек Қожахметов өз сөзінде Шымкент қаласының жаңа статусқа ие болғандығымен құттықтады. Оның айтуынша Қазақстанда азаматтық альянс алғаш рет Шымкент қаласында ашылып, артынша Астанада бастау алған. Елбасының 5 қазан күні қазақстандықтарға арнаған кезекті жолдау аясында бірлесе жұмыс атқаруына өз сенімін білдірді. Шын мәнінде тарихи сәтке куәгер болып жатырмыз. Шымкент шаһары республикалық маңызы бар қалалардың санатына қосылды, мегаполиске айналды. Бұл маңызды шешім елдікке бастаған хандарымызға, атақты билер мен алаш арыстарына жасалған зор құрмет, дұрыс шешім деп ойлаймын. Другой стороны, я поздравляю и в связи с новым статусом города новый состав гражданского альянса. У нас было 16 гражданских альянсов, теперь у нас 17 гражданских альянсов. Гражданский альянс города Шымкента.
Казахстана, он начинался с Чимкента. Первый гражданский альянс был создан в Чимкенте. После этого он был создан в Астане, и Астана сказала Чимкенту: «Можно мы ваше название возьмем, гражданский альянс?» Ну, чимкентцы, великодушный народ, сказали: «Можно». Поэтому кадр солжовенгас вармис жерптормс. Это реформы инвестиционные, это реформы инновационные, это реформы предпринимательские. И, конечно, если они не будут сопровождаться реформами, связанными с развитием гражданского общества, мне кажется, что все это можно будет сделать, но будет сложно делать, будет идти с тормозом. Вот, есть же такое выражение, вы знаете, нужно делать не для народа, нужно делать вместе с народом. Тогда и будет оно более предметно адаптировано под нужды, и будет легче восприниматься, и будет помощников гораздо больше, если делать вместе. Форумға бұдан өзге қоғамдық бірлестік төрайымдарда қатысқанын айта кетейік. Олар өздерінің қоғамға қажетті жобаларын бастау, жалғастыру мақсатында қаражат бөлуді сұрап келіп отыр екен. Мәселен, Сиян қоғамдық бірлестігінің төрайымы Дина Әлжанова мүгедектерден құралған бірлестігінде қолғап тігу шеберханасын ашуға техникаға қаражат жетпейтіндігін айтты. Мегаполис мері қаражат бөлу мәселелері алдағы уақытта өз шешімін табатындығын жеткізді. Осы құлағы естімейтін инвалид балдардың, бұлардың несі бөлік. Инвалид болғанмен бұл басқа категорияға кіреді. Сондықтан да осылардың жаңа несін көтеру үшін, мәселе жаңа кеше де Абласной, Түркістанда Абласной форумға қатысып келдім. Бұл жерде де айтып жатыр, общественное объединение осындай инвалидтердің бәріне көмек береміз деп жатыр. Рахмет. Бұл жерде де жаңағы әкім айтып жатыр, қоғамдық жұмыспен істеп жатқандардың бәріне осы үкімет аралығына осындай көмек береміз деп. Сол көмекке мен ілініп сол үшін мінекей форумға келіп, балдармен келіп, оларға да көрсетіп жатырмын деп. Алдағы уақытта осы үкімет тарапынан қоғамдық осындай инвалид балдардың, именно құлағы естімейтін инвалид балдардың сол несімен тарапынан бірге жұмыс істеп, ары қарай қаражат бөліп көмек берсе жақсы болар еді. Тоғжан Нарбай, Ғалымжан Мамытов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Түркістан облысында билік пен бұқараны жалғайтын 8-ші азаматтық форум өтті. Үкіметтік емес ұйымдарды бір арнаға тоғыстырған бұл жиын қасиетті өңірде тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Ашық алаң жұмысында халықтың әл-ауқатын жақсарту үшін ұсыныстар айтылды. Мәселен, жергілікті биліктегілер той-думан мен іс-шараларды қоғамдық ұйымдарға тапсырып, өздері жүктелген функцияларын атқару керек. Өкінішке орай, бұл мәселе түбегейлі шешім таппай тұр. Рухани Астанада өткен форум туралы Бағлан Байкөбек қызы толықтырсын. Түркістан облысы болып құрылып, еңсесін енді тіктеп жатқан аймақ 8-ші азаматтық форумды пленарлық сексия отырысынан бастады. Екі жылда бір өткізілетін бұл жиынға жан-жақтан спикерлер шақыртылған. Олар әуелі әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесімен танысып алды. Елді өркендетіп, Түркістанды гүлдендіру үшін қоғамдық бірлестіктер ұйқысыз бірнеше күн бойы жан қалауымен жоба жасаған, сол жұмыстарды таныстырып, ойларымен бөлісті. Бұл жобаның мақсаты ауылдық жерлерде, әсіресе осы қазір ауылдық жерлерде ағылшын тілін үйрету арқылы жастардың отансүйгіштік, бәсекеге қабілеттілік және көшбасшылық қасиеттерін дамыту болып табылады. Өйткені біз ағылшын тілін үйрету арқылы өзіміздің адамдарды, елбасының өзі айтады да, бәсекеге қабілетті ұлт ол білімді ұлт, иә. Демек біз бәсекеге қабілетті болуымыз үшін алдымен ағылшын тілін үш тілді білуіміз керек, және біз бұны ары қарай дұрыс бағыттарда қолдана білуіміз керек. Сол мақсатта біз жастарға принципі бойынша жастар бір-біріне ағылшын тілін үйрету, тек қана ағылшын тілімен ғана шектеліп қалмай, әртүрлі тақырыптарда әлеуметтік мәселелерді шешу, тренингтер өту сияқты тақырыптарды қозғайтын болады. Екі жылда бір рет өткізілетін форумның мақсаты қоғамдық ұйымдар мен билік өкілдерінің арасындағы өзара ынтымақтастық пен іс-қимылды бірлесіп жүргізу. Түркістан облысындағы азаматтық альянс бірлестігі мен ішкі саясат қолға алған бұл жиынды Шәріпбек Жамалбекұлы жүргізіп отырды. Ал Астанадан келген Асылбек Базарбайұлы жиылғандарды жақсы жаңалықпен қуантып, мотивация берді. Азаматтық альянста 1500-дан астам үкіметтік емес ұйымдар бар. Олардың ішінде сіздің де үкіметтік емес ұйымдарыңыз қосылып отыр. Таңертеңнен бастап біз менің орынбасарыммен, дос күшімен келіп, мынау жанарманы
көрдік, секцияларға қатыстық, көп жақсы нәрселер бар, өте жақсы адамдар бар екен. Соларды көріп, мен мына әсіресе жаңа жас волонтер бар екен, еркін деген, е? Сардордың үйімінен сол еркімді өз ара ерекше Астанаға мынау азаматтық форумға қатысуға шақырамын. Сол Түркістаннан кемінде бір волонтер болады, бірақ ең жас волонтер әсіресе үш тілде бірдей сөйлегеніне мен ризамын. Үш жыл, төрт жылдан бері Жансейіт Қансейітұлы, біз Қазы Тауынан жұмыс істеп жатырмыз. Бір сізден бір ұсыныс, өйткені осындай үш шараларды жүзеге асыру көбінесе бізден шетелдік гранттар арқылы ұйымдастырылатын еді. Бірақ әзірде мысалы үшін бір үлкен жоба алдық, бес ауданға, осы қазір облыстағы бес ауданда жұмыс істейміз. Бірақ өкінішке орай осы жобамызды ол мемлекет, ақш мемлекет тарапынан қаржыландырып жатыр. Және көптеген жерге барғанда бізді, демек сіздер ағылшынша үйретесіздер, ағылшын гранттары, демек ол басқаша ойды қалыптастырасыз деген нәрсе болып жатыр бізге. Осындай жобаларды мемлекет тарапынан қолданса, осындай біз қолдасақ өте үлкен бір мүмкіншілік болатын еді. Бізде мысалы үшін шетелдің грантына қарап мысалы жазымыз келмейді, бізде өзіміздің мемлекет тарапынан сондай үш жылдық, екі жылдық жобалар болса, осында мемлекет тарапынан біз өзіміздің Қазақстанымыздың атынан істесек өте үлкен нәрсе болатын еді. Бірден жауап беріп кетейін, құрметті қатысушылар. Жалпы жергілікті біздің республиканың бюджетінен бөлетін қаржы бар, және жаңағы шетелдік грант деп отырсыз ғой. Шетелдік грантпен тек қана осындай ұйымдар ғана жұмыс істемейді, жолдар салынады, көптеген құрылыстар салынады. Түсіндіңіз бе? Сондықтан онда тұрған ештеңе жоқ. Алайда біздің қазір бөліп отырған қаржымыз, мысалы 2008 жылы азаматтық емес ұйымдарға 6 миллион теңге ғана болған. Ал биылғы қаржы, білесіз ба, 838 миллион теңге. Енді оны өздеріңіз бөлісіп келсеңіздер, өздеріңіз қалай келісесіздер, солай бөліңіздер. Мәселе сонда. Ең керегі бізге қолдау керек. Егер қолдасаңыздар, біз өзіміз ол ақшаны біз бөлдік, ары қарай өздеріңіз бөлісесіздер. Өз ауылымызды бір-біріңізге режімеңіздер. Облыста қазір 700-ге жуық, ал Шымкентте 1100-де қоғамдық ұйым бар. Алдағы жылы Түркістандағы қоғамдық бірлестіктерді көбейтіп, жобаларын жақсарту үшін мемлекеттен 900 миллион шамасында қаржы бөлінбек. Көне шаһардағы бас қосудың негізі де осында. Белгілі саясаттанушы филолог Дос Көшім мінберге шығып сөз алғанда, форумда көзіле бастаған жұрт оянып, шымшыма шындыққа құлақ түрді. Білем әрине, алғашқы болып мынау облысты қайталап аяғынан көтеру оңай емес, жұмыс көп сияқты. Кейбір адамдардан сұрасақ, аптасына 4 рет Шымкенттен келіп кетеміз дейді. Баяғыда әкешілеріміз айтатын тұғын, Қожа Ахмет Яссауидің жатқан жеріне 2 рет барсаң қажы боласың деп. Сіздер қажылардың қажысы болып кеткен сияқтысыздар, келіп кеттіңдерге қарағанбыз. Көптеген елдерде қазіргі мемлекеттің атқарушы биліктің қолында тұрған функциялардың бәрі азаматтық қоғамға берілген. Мен мысалы өзім бір ғана ұсыныс айтуға дайынмын. Мысалы кілең Наурыз өткізеді, қаланың күнін өткізеді, осындай тойлар көп қой. Осылардың бәрі менің ойымша үкіметтік емес ұйымдарға берілуі керек. Сонда атқарушы билік өзінің үстінен біраз жүгінен арылады, КСК-ны берген сияқты. Одан басқа көптеген, мысалы шетелдерде жетімдер үйі, тағы басқалардың бәрі ол үкіметтік емес ұйымдардың қолында. Қысқасы мемлекет шындығында өзінің негізгі ғана функциясы сейтті, бүкіл функцияның бәрін өзінің қолына жинамайды. Осы уақытта да бізді жұмыстар күтіп тұр. Үшінші мәселе тендер мәселесі. Әлеуметтік тапсырыс жаңа айтып кетті. Оны біз барлық жерден естиміз. Ол бар. Бұл коррупцияның бір түрі, өкінішке орай азаматтық қоғамның ішіне де олар кірді. Кім аз ақша берсе, сол грантты жеңіп алатын, білесіздер. Менің өзім бір рет соған тап келдім. Менің өзім басымда мысалы өтті. Орыс тілді аудиторияға қазақ тілін насихаттау деген бір жақсы жобамызды ұсынып едік. Оны қуана-қуана қабылдап алды. Министрлік сөйтті де 16 миллион ақша бөлді. Бәріміз түстік, жеңіліп қалдық. Сөйтіп едік, бір тоо алып кетіпті. Ол тоо сосын маған шықты. Себебі министрлік айтыпты, бұны Дос Көшім ғана өткізе алады.
Сосын маған келісті, сонымен мен 28 кездесу солтүстік облыстарда орыс тілінде өткізіп бердім 900 мың теңгеге. Кейін білсем, олардың алған 16 миллион екен. Маған 900 мың берді, қалған өздерінде қалды. Сосын кейін министрлікке мен айттым, маған сендер енді 2 миллион беріңдер. Мен 50 кездесу өткізейін, бірақ аналарға бермеңдер. Бірақ ондай жағдай жоқ, тендер бар, басқа бар, соныменен бұл мәселе әлі шешіле алмай келе жатыр. Шындығында да тендердің негізгі әрине мақсаты бағаны кім төмен берсе сол болу керек, бірақ оның түрлі жолдары бар. Мысалы, мен бір жолын ұсынайын. Алғашқы кезде түседі ғой көптеген жағы, не дейміз, өтініштер конкурсқа. Сол уақыттарда сол бағытта жұмыс істеген ұйымдарды бірінші кезеңнен бірінші этаптан өткізу керек. Бәрін бірдей жаңағы ақшаны кім төмен беру емес. Мысалы, 50 ма, мейлі ал, 20 дейік, 20 үкіметтік емес үйін бір лотқа таласса, оның ішінде сол бағытта, сол тақырыпқа қатысы бар 5 не 4 ұйым келесіге шықсын, одан кейін олар ақшаны төмен детеме көтерем ол өзінікі. Себебі, бір рет Алматыдан мынандай жағдай болды. Менің жолдасым бар, Евгений Жовчис деген, білесіздер. Адам құқығын қорғау жөнінен енді өте Қазақстандағы жақсы маман. Сол да түскен екен. Ол жеңіліп қапты. Адам құқығын қорғау жөніндегі лоттан ол жеңіліп қапты, оны зейнеткерлер одағы жеңіп апты. Себебі олар үш есе кем ақшаны берген. Соныменен адам құқығын өмір бойы сонымен жұмыс істеп келе жатқан ұйым, соның басшысы олар жеңілді. Қайықтағы бұл мәселеге қатысы жоқ ұйымдар жеңіп алды. Қысқасы, бұл мәселені қазір министрлікте жақсы біледі. Бұл мәселеге қазір соның жолын іздестіріп жатырмыз. Иә, үкіметтік емес ұйымдардың барлығы бірдей ақша үшін емес, қоғам үшін қызмет етуде деп айту қисынға келмес. Қолынан келсе, қонышынан басып жатқандар да бар. Көпшілігіміздің ішіміз сезетін мәселелерді айтқан Дос Көшім әр сөзін мысалмен дәлелдеді. Айтуынша, азаматтық форумның тағы бір мақсаты бизнесмендерді игі тірлікке шақыру. Мен бір мысал айтайын, мынау Айдос Сарым, Расул Жұмал деген жақсы саясаттанушылар бар, білесіздер қазақ. Енді көбісі біледі. Солардың алтын қалам деген бір конкурстары бар, журналистерге арналған. Соған ақша іздеп бір миллионер жігітке барыпты Алматы облысындағы жерсу компаниясының бастығы, енді атымды айтайын, Бауыржан Ұсманов. Сұрағандар 20 мың. Енді әр жерден алады ғой, соның ішіндегі сізден 20 мың алайық деп келді. Деп жаңа айтты, бәрін түсіндіріп берші, не мәселе? Бәрін түсіндіріп беріпті, бәрін түсіндіргеннен кейін сейфінен 70 мың алып қойыпты. Енді ешкімге бармаңдар, келесі жол мен төлеймін мынаның бәрін. Жыл сайын менен шығады. Өйткені анау жоба халыққа беретіні, қоғамның дамуына беретін жаңағы миллионер кәсіпкер түсінген бизнесмен. Сондықтан солардың көздерін жеткізе білсеңдер, және олар да осы қоғамға қажеттілігін білсе, менің ойымша бұл мәселені шешіледі. Білесіздер, біздер әуелі мешіт салуға кірістік, ақшасы барлар, сосын спортшылар менен әртістерге беруге кірістік. Одан әрі кетсе, енді Құдай бетін аулақ қылсын, бір апат болғанда, су тасқыны болғанда көмектеседі, олардың бәріне рахмет, олардың бәріне. Бірақ қоғамға арнайы көмектесетін міндетті түрде бизнестің жауапкершілігі бар. Кейбір елдерде сол бизнестің 2% міндетті түрде олар қоғамдық ұйымға бөледі, ол келе мемлекеттен салықтан алынып тасталады. Мүмкін сондай заңды қабылдау керек шығар. Сөзім соңында, азаматтық қоғам енді ғана шыққан сияқты да олай емес. Қазақтың бүкіл тарихы, бұрынғы қазақ әлемінде бәрі азамат қоғам қолында болған. Тек қана хандардың қолындағы бар нәрсе сыртқы дипломатиялық қатынас, соғыс болғанда жауынгерлер жинау, оларға арналған жаңағы тамақ тағы басқа мәселесіне салық салу болды. Басқа мәселенің бәрін бізде жергілікті өзін өзі басқару, ауылдар, рулар, аталардың өздері шешкен. Қай жерден көпір салады, қашан көшет, ешкім ешқайда қарап жалтақтамаған. Барлығы сол жердегі, сол ауылдағы, сол адамның ішінде шешілген. Азаматтық қоғам Қазақстанда болған, әрине ол көшпелі елдің азаматтық қоғамы, қазіргі кездегі өркениетті елдердің азаматтық қоғамы бөлек шығар, бірақ біздердің жаңағы азаматтық қоғамның дамуына, мысалы, менің деген сенімім осыған байланысты болады. Қазіргі таңда облысымызда 738 қоғамдық бірлестік тіркелген облысымызда. Бұларды қолдау біздің тарапымыздан жүйелі түрде жүргізілуде. 378 мүшесі бар қоғамдық кеңестердің 3-тен 1 үкіметтік емес ұйым өкілдері болып табылады. Оларға бөлінетін қаржы, жаңа айтып кеткенімдей, жылдан жылға көбеюде. Сондықтан да осындай ұйымдардың
біздің өміріміздегі деген белсенділігі одан сайын арта беруі қажет. Бұл жағынан біз әрқашан қолдауға дайынбыз. Жалпы барлығымыздың да мақсатымыз бір, өздеріңіз білесіздер. Соның барлығын бірлесе атқаруымыз қажет. Әрине, оның ішінде кейбір нюанстар бар. Немесе, белгілі бір жұмысты бір шама ұйымдар білеміз, оны ең маңызды деп қарап ойлап жатады. Ондай жағдайда біздің басқармалармен бірге отырып шешкен оны өте тиімді. Ал енді жалпы азаматтық альянс үлкен жұмыстар атқаруда, әлеуметтік міндеттерді атқаруда. Қазір мінекей жаңа басшылар сайланып, мінекей Асылбек Базарбайұлы, Дос Көжім Мыржалар, халықтың ішінен шыққан бұл азаматтардың белсенділігі шын айтқанда коммунистік партияның кезінде ең алдымен қазақ ұлтының, қазақ халқының соның ұлттық, тілдік, этникалық, рухани мәселелерін көтеруден басталған болатын, қорғаудан. Ол кезде осы мәселелерге көңіл бөлу, жаңа сіздер айтқандай, қаржы бөлу мәселесі ол басқаша болатын. Сол кезден шыңдаған жігіттер енді мінекей азаматтық альянсты еліміз егемен болғаннан кейін, тәуелсіздігіміз өз қолымызға алғаннан кейін келіп, жаңа бағытпен жұмыс істеп жатыр мінекей. Өңірдің әкімі Жансейіт Түймебаев азаматтық форумның бағдарламасын түйіндеп, орамды ойлар мен ұсыныстар айтты. Үкіметтік емес ұйымдардың беделі мен әлеуетін қалай көтереміз? Сұраққа жауап нақты істе табылмақ. Форум аясында әлеуметтік идеялар мен жобалар жәрмеңкесінің жеңімпаздары марапатталып, құрмет көрсетілді. 200 мыңнан басталып, 540 мың теңгеге дейін қаржылай сыйлық беріліп, көңілдері алып ұшқан жастар шаттанып қалды. Мен ештеңе айта алмаймын, себебі бұндай қуаныш өмірімде болып көрмеген. Біз өте үлкен сумада ақша ұтып алдық және біз бұны игі істерге жұмсаймыз деп жұмсаймыз. Бізде бұл негізгі жобаның, бұл жерде жоба қорғаймыз. Бізде жобаның негізгі мақсаты жастарды отансүйгіштікпен тәрбиелеу, яғни оларды патриотизмге тәрбиелеу ретінде болады. Негізгі мәселе бұл қазіргі оқушылар өте активный емес, яғни көбіне пассивный болады. Өздерін түсіре береді, төмен іштен садылар өздерін. Қазір мен айтсам бірдеңе болып қалады, анау ара қазір мен қателігімді көріп қояды және тағы да басқалары ойындайды. Ал бұл жоба осы стереотипті жоюға көмектеседі және де жастардың өзінің белсенділігін арттырып, өзінің еркіндігін насихаттайды. 2013 жылдан бері жасап жатқан еңбегіміздің, бейнетіміздің жемісі деп ойлаймын. Біз екі формат дейді ғой, екі бағытта жұмыс жасаймыз. Мүмкіндік шектеулі жандармен және жастармен, соларға сұраныстарына осы заманауи ағымға біздің жастарымыз қабілетті болу мақсатында елбасымыздың әдемі биылғы жолдауы бар. 2019 жылда арнайы жастар жылы. Міне екі жоба, үш жоба қатыстырдық біз жобалар жәрмеңкесіне. Соның нәтижесі шығар, ең болмаса біреуі ұтты, соның екеуі жастарға арналған, біреуі мүмкіндік шектеулі жандарға арналған жоба еді. Мен ұсынысым өзім, қазір біздің жастарымыз өте ізденісте және рухани аш десек болады. Оларға сол сұраныстарын өзіміздің салт дәстүрімізге сай беруіміз керек. Өйткені біз Түркістан қаласы рухани астана. Біздің кіндігіміз осы мәселе бойынша біз жұмыстарды бастап кеттік десек те болады. Біз ертең келетін туристерге, басқа жақтан келетін неше түрлі ықпалдар бар. Біз жаман жағында ойлауымыз керек. Соған қарсы тұратындай біз жобалар жазуымыз керек. Келелі пікірлер мен ұсыныстар айтылған жиында алдағы азаматтық форумға қатысу мақсатында Астанаға баратындардың тізімі бекітілді. Жиын үкіметтік емес ұйымдардың жұмысына жаңа бір леп беріп, қарқынға қарқын қосты. Бағлан Байкөбекқызы, Ғалымжан Ерназаров, Нұрбек Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Жаңалықтарымыздың басты демеушісі Лидер оптика салоны. Арнамыздан алыстамаңыздар. Лидер оптика салонында тәжірибелі офтальмолог дәрігер жапондық құрылғымен 100% нақты диагноз қойып, дұрыс ем береді. Білікті кеңесшілер жеңіл, ыңғайлы және күн көзінен сақтайтын көзілдіріктерді дұрыс таңдап береді. Жаңа жылға дейін Лидер оптика салонының клиенті болып үлгеріңіз. Себебі 2019 жыл, яғни бір жыл бойына сіз және сіздің отбасы мүшелері тегін кеңес алып, күннен қорғайтын және оптикалық жиектемелерге 30% жеңілдікке ие бола аласыз.
көзілдірікке тапсырыс берген зейнеткерлерге жиектеме тегін. Түркістан облысты қоғамдық кеңестің отырысы өтті. Онда төрт мәселе қаралды. Соның біріншісі бойынша ауылдық жерде және қала үлгісіндегі кенттерде жұмыс істейтін медицина және фармацевтика қызметкерлеріне арналған шығыс бюджетінің мөлшерін белгілеу. Екінші кезекте мал шаруашылығының өнімділігін және өнім сапасын арттыруға субсидия бекіту болатын. Мұнан өзге ауыл шаруашылығы бойынша қаулыға өзгерістер енгізу қажет. Бірақ бұл мәселелер жиында ұзаққа созылған тақырып болып талқыға түсті. Қоғамдық кеңестің төрағасы Өмірзақ Мелдеханов өткен жылы ауыл шаруашылық саласында құмға сіңген 1 миллиард 700 миллион теңгенің жауабын сұрап, басқарма басшысының орынбасарын әлекке салды. Жас қызметкер көп сұрақтың жауабын таппай тосылып қалды. Төртінші көтерілген мәселе облыстың 2018-2020 жылдарға арналған бюджетіне өзгеріс енгізу. Әсіресе білім саласында туындаған проблема шаш етектен. Шымкент қаласының еншісінде қалған мектептер мен оған облыстың қазынасынан бөлінген қаржы туралы Сәбитов жауап айтты. Шымкент қаласының аумағында 167 мекеме бар облысты. Сол 167 мекеменің 101 мекемесін біз облыстық коммуналдық меншіктен Шымкент қаласының коммуналдық меншігіне бердік. Оның ішінде жаңағы білім беру мекемелері, спорт мекемелері бар, денсаулық сақтау мекемелері бар, 101 мекеме Шымкентке өтті. Сонда біз ұсыныс жасағанбыз, осы жылдың қаржылық жылды бітіріп, освоение жасайық. Одан соң жаңа бірінші қаңтардан бастап берейік. Өйткені жаңағыдай жалақы бар, жаңа туындап жатқан сұрақтар. Оған жаңағы министрліктен қолдау тапты, және Шымкент қаласының әкімдігіне тоже келесі жылға заявка беруіміз керек деп, осы передача объекті бізде июль-сентябрь айында болды. Енді сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь айының ақшасын біз стартуға бердік республикаға. Ол республиканы нақтылау өткеннен кейін октябрь, ноябрьде отырады ол ақша. Ол соның есебінен болып отыр. Түркістан облысында нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы бойынша биыл 65087 адамды жұмысқа орналастыру жоспарланған. Бүгінде соның 54013-і қамтылыпты. Нақтырақ айтқанда жұмысы жандардың санын азайту мәселесі 83%-ға шешіліп отыр. Бұл туралы Түркістан облысы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Мұхит Отаршиев 9 айда атқарылған жұмыстардың қорытындысында мәлімдеді. Елбасы әр жылғы жолдауында жұмыссыз жандардың санын азайту мәселесін басты назарда ұстайды. Осының негізінде нұрлы жер, индустриалды инновациялық даму, бизнестің жол картасы 2020 сынды бағдарламалар аясында Түркістан облысы бойынша 22500-ге жуық жұмыс орындары ашылған. Нәтижесінде 2018 жылдың 2-ші 90-дағы жұмыссыздық деңгейі 5.2%-ді көрсетіп отыр. Бұның ішінде екі қолға бір күрек таппай жүрген жастардың саны 4.3%-ға жеткен. Бос жүрген азаматтарды, оның ішіндегі көбінесе жастарды осы бизнес модельдерін құруға, бизнес жоспарларын құруға, бизнесті жүргізуді оқытудың алғы шарттарын үйрету болып табылады. Қазіргі таңға бізде 1730 азамат осы бизнес бастау бойынша оқуын тамамдап сертификаттарын алды. Оның ішінде 215 азамат 1 миллиардтан артық көлемде шағын несемен жеңілдетілген шағын несемен қамтамасыз етілді. Яғни осы жеңілдетілген шағын несемен несиеге қол жеткізу арқылы өзінің кәсібін жүргізіп жатқан азаматтар бар. Және де қосымша екінші бағытта микрокредиттеу мәселесі қаралған. Микрокредиттеуге бізге жалпы 5.6 миллиард бөлінген республикадан, ол деген 792 азаматты қамтамасыз етуге бағытталған ақшалар болып табылады. Және сөйлеуден айырмашылығы бұл жерде жеңілдетілген түрде жаңағы алдын ала гарантиясы жоқ азаматтар, мысалы несие алған кезде міндетті түрде гарантирование сұрайды. Осы гарантированиясы жоқ азаматтарға жеңілдетілген түрде берілетін шағын несиелер. Шағын несиенің көлемі орташа былай алған кезде 5 миллионға дейінгі сома болып табылады. Бұл бойынша қазір бізде осы күнге 2.3 миллиард теңгенің көлемінде 543 азамат шағын несиемен қамтамасыз етілді. Бағдарламаның екінші бағыты шеңберінде. Қазіргі таңда бізде әлеуметтік жұмыс орындарына 4500 азамат қатысты, жастар практикасына 4000 азамат және қоғамдық жұмыстарға
5100 азамат қатысып отыр. Республика көлемінде солтүстікке қоныс аударған азаматтардың 40% Түркістан облысы құрап отыр. Яғни облысымыздан солтүстікке қоныс тепкен отбасылардың саны 263-ке жетті. Еңбек кезет сайтындағы ресурсында бізде жұмыс берушілер тек қана Түркістан облысы емес, Қазақстанның бүкіл облыстарында еңбек нарығының сұранысын ашып көрсетеді. Және Қазақстан еңбек нарығында сұранысы да толығымен көрсетуге мүмкіндігі бар. Қазір өздеріңізге белгілі мына оңтүстіктен солтүстікке көшу мәселелері бар. Осы жерде де солтүстіктер бар вакансиялар қандай жұмыс орында, айлық жалақысы қандай, және жұмыс орындағы жағдай қандай, бәрімен сол жерде танысып отырып, өзінің резюмесін дәл сол жұмыс берушіге ұсынса болады. Оңтүстіктен солтүстікке еңбек нарығының қажеттілігін қамтамасыз ету мақсатында азаматтарды көшіруге ықпал ету мәселелері болып табылады. Яғни бізге бүгінгі күнге 263 отбасы, 1112 адам отбасы мүшесімен солтүстік осы көшіп, сол жерден өздерінің еңбек нарығындағы сұранысын қанағаттандырып отырған азаматтар бар. Яғни ол да бізде бірінші орындамыз республика бойынша көрсеткіш. Бірақ та алдағы уақытта бұл жұмыстар тоқтамайды, және бұл жыл соңына дейін бұл жұмыстар тоқтамайды. Себебі солтүстікке көшуге ынталы азаматтар бізде әлі бар, және солтүстік өңірлерден бізге осы мәселені жүзеге асыру үшін біршама делегациялар келіп жатқанында бар. Елбасының 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты халыққа арнаған жолдауында мүмкіндігі шектеулі азаматтарға әлеуметтік инфрақұрылым объектілерінде қолжетімді орта құру бүгінгі күннің өзекті мәселесі екенін атап өткен болатын. Облыс көлемінде мүмкіндігі шектеулі азаматтардың саны 90 мыңға жетіп отыр. 2018 жылы республикалық бюджет есебінен 8,6 миллиард теңге қаралған. Бөлінген қаражатқа 64 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі жандарға техникалық көмекші құралдармен және әлеуметтік қызметтермен қамтылыпты. Конференция барысында Мұхит Отаршиев орын алған кейбір оқулықтардың орнын толтыру жұмыстары алдағы уақытта жалғасатын болады дейді. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар бойынша тоқтала кетсем, осы мәселе қарасты өздеріңізге белгілі, ол азаматтарды әлеуметтік көмектердің барлық түрімен қамтамасыз ету міндетті болып табылады. Жалпы барлық бюджет қаражаттары есебінен қазір таңда бізде 8,6 миллиард теңге бөлінген. Ол республикалық бюджет, облыстың бюджеті және жергілікті жерлерде, аудан қалалық бюджеттерде 8,6 миллиард теңге бөлініп, осы 64 мыңнан аса құрал жабдықтарымен қамтамасыз етуге мүмкіндігі шектеулі азаматтарды құрал жабдықтарымен қамтамасыз ету мәселесі шешіліп отыр. Яғни бұл дегеніміз біздегі бүгінгі күнге қажеттіліктің 82% осы қаражаттың аймағында біз шешіп отырмыз. Сөз соңында кездесуге жиналғандар көкейтесті сұрақтарына тұшымды жауап алды. Сондай-ақ жыл басында жоспарланған жұмыстар желтоқсан айының соңына дейін толығымен орындалады деп жоспарлануда. Мақсат Тоқсанбай, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Президент 5-ші қазандағы жолдауында монополистерді сынға алған болатын. Соның негізінде Шымкентте оңтүстік жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі соңғы 3 жыл бойы атқарылған жұмыстары жайында есеп берді. Инвестициялық бағдарламаның алдағы орындалу барысына да тоқталып өтті. Елбасының 2018 жылы 5 қазанда Қазақстан халқына жолдауында коммуналдық қызмет пен табиғи монополияларды реттеу саласында тарифтің жасалуы және тұтынушылардан жиналған қаржының жұмсалуы әлі күнге ашық емес. Үкімет 3 ай мерзім ішінде осы мәселемен айналысып, бәсекелестікті қорғау функциясын елеулі түрде күшейтіп отырып, монополияға қарсы ведомствоның жұмысын реформалау керек деп тапсырма берген болатын. Соның негізінде 7 қараша күні мегаполисте монополистермен бірге жиын өтті. Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиал төрағасының бірінші орынбасары Нұрмахан Жолдасов халыққа электр қуаты мейлінше арзан болуын баса айтып, энергия станцияларын көбейтуге және жөндеу жұмыстарын жүргізуге ұсыныс айтты. Электр желілерінің барлығы өзіміз жауап береміз. Ол сіздердің бизнестеріңізге үкімет тарапынан қолдау болады. Енді соның барлығы халыққа тиімді болу үшін, халыққа жақын болу үшін, мысалы халыққа сол пайдалы болу үшін, арзан болу үшін сіздерде оның бәрін көбейтіп алу керек. Егер оның бәрі дұрыс болатын болса, ең әуелі осыны халыққа жақын бағаларды.
оңтүстік жарық транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі соңғы 3 жыл бойы атқарған жұмыстары туралы халық алдында есеп берді. Шараға табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау жөніндегі облыстық қалалық департаменті мен Нұр Отан партиясының өкілдері ұйытқы болды. 2015-2017 жылғы инвестициялық бағдарлама аясында Нұрсат тұрғын үй алабы мен әкімшілік іскерлік орталығын электр қуатымен жабдықтау мақсатында Нұрсат қосалқы стансасы салынған. Бұл жаңа құрылыс абоненттердің электрмен жабдықтау сенімділігін арттырып, электр энергиясын сапасын күшейткен. Сондай-ақ, қайта құру бөлігі бойынша аудандарда қосымша қуаттылықты жасау мақсатында ескірген май сөндіргіштерді заманауи микропроцессорлық қорғанысы бар вакуумдық сөндіргіштерге ауыстырған. 2015 жылы қосалқы станцияларда атқарылған жұмыстар, 2016 жылы қосалқы станцияларда жұмыстар жалғасын тапты. Автоматический коммерческий учет электроэнергии соңғы 700 инвестициялық бағдарлама аясында жүргізілді. Енді электр желілерін жаңғырту және жөндеу жұмыстарын жүргізу келесі критерийлер бойынша іріктелетін болады. Бірінші, күзгі қысқы максималды жүктемелердің өтуін талдайды. Энергетикалық желілік жабдықтарды тексеріп, профилактикалық зерттеулердің нәтижесіне сәйкес тәуелсіз ұйымның техникалық сараптамасынан өтеді. Содан соң электр желілерінің жаңа құрылысы, жаңғырту және қайта жаңғырту бойынша бекітілген инвестициялық бағдарламаның жоспарына сәйкес іске асады. Айтолқын Молдабекова, Ғалымжан Мамытов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Әріптестерімнің бүгінге дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Мен сіздермен қоштасамын. Келесі эфирде амандықпен жүздескенше.